әбіш кекілбаев үркер романының жалғасы тарбағатайдағы құрылтай әрине мұншалық темірдей тәртіпті тек ағайынның аузы ала болмай тыныштықта ынтымақта отырасың бөтен біреулер қол қалса қапымыз кетіп жүрмесін деп орнатқан жоқ тап сол жиында қонтайшы бастап қалың нөпірдің шығысқа қарай лап беруі де тегін емес олар енді шүршіттердің тыныш қоймасын әбден біліп болғанды сондықтан ойрат жұрты осы бастан оларды қас дұшпаным ата жауым деп қарап жан тәнімен жек көруі керек еді сол үшпенділіктің арқасында ғана олар өз ара ынтымақтаса алады әйтпесе бірінің жылқысын бірі қуып ескі ретритершілікке қайта көше салулары да ықтималды қандары қарайып өлерде жек көретін қытай тұтқындарының қасына қазақтарды қосып қойып қосақтап айдауларында да мән бар ойраттардың құмырсқадай қыжынаған қалың шыршытке өз беттерінше тойтарыс бере алмасы хақ ол үшін әуелі бір кезде маңғылдардың қол астында болған қазір де шыңғыс әулеті билеп отырған сонау еділден бергі ұлан ғайыр өлкені жаулап алулары керек ойрат сонда ғана өріске де базарға да қарық болады ақтылы қой көк ала жылқының алдын еділге артын енесейге жауып бұхара самарқан хиуа шаш сайрам базарларына ағылатын керуендердің жібек бидасын өз қолдарында ұстап отырса ойраттың мұртын балта шаба ма күллі моңғол және бір кезде моңғолдың қол астында болған елдер түп түгел тізе қосысып қарсы шыққанда ғана қаптаған қара бір дауа табылмақшы құмырсқадай құжынаған бүргедей быжынаған ши борбай шүршеттермен сол бір үптесен десен құлай кеткелі тұрған құршақ жұртқа кіріптар болып отырған арыстандай ақырған айбынды бабадан ұл боп тумай шажырқай боп туған шыңғыс әулеті көресіні сонда көрмекші бір кезде көкнайзаның ұшымен ақплектің білектің күшімен шыңғыс жаулап алып беріп кеткен көл көсір қонысты Маңғылдардың қол астына қытай текті боп кеткен құбылай тұқымы емес әу бастанақ, төреліктен жүргек, ерден жастық бұйырған жоңғарлар ғана қайтарып бер алмақшы олардың бұл арманына кедергі келтіріп тұрған өздерінде көшпенді өздерінде жауынгер қазақтар сол немелердің жылынын үзіп жодасын опырар күн туса қылжалаулы маңғылдың жұлдызы тағы да көктен бірақ шықты дей сондықтан да келешекте шүршіттің кеңірдегін кесер болар қанжарды әуелі қазақтың қанына суар болашақта күллі әлемнің төбесінде ойнар көк найзаңды әуелі қазақтардың шаңырағында ойнат батыр қоңтайшының бұл көмейі көп ұзамай белгілі болып қалды ол қонтайшылық құрған жиырма жылдың ішінде қазақтарға қарсы үш рет жорыққа шықты жетісудың көп жерін жамбасына басып бас ордасын жер жетпегендей қара ертістің басына тікті одан кейін тізгін теген қалдан бесоқты қара ертісті де місе тұтпай сарала шатырын іле басындағы ұрғаға әкеп орнатты жетісудың көк шалғынын аз көргендей қаратау бойындағы қазақ қалаларына қол сала бастады айналасын аждахадай жұтып ойраттардың бөркін тағарада еткен қалдан бесоқты да көп асқанға бір тосқанның керіне ұшырап 26 жыл қонтайшылық құрғаннан кейін бірақ нөсер сіркіреген көктем түнінде аша атымтай деген жерде елу екі жасында у ішіп өліпті көкжал неменің сүйегін өртеп күлін көкке ұшырып жіберіпті жер бетінде ең болмаса кәрі кемпірдің бөксесіндей опырайып оласы қалмаса да естір құлақты түгел тітіреткен айбынды аты қалды оның атын естігенде әсіресе қазақтардың төбе шымырлап қоя беруші еді оның орнына қонтайшы болған сыван раптан да қазақтар үшін одан кем сойқан болған жоқ тұсауын сайрамда кескен бұл қонтайшы азуын алдымен орта жүздің шекесіне салды менің бұл жорыққа шығуыма қазақтың ханы тәукенің екі жүзділігі себепші болып отыр деп жаршашты ол қалдан бес оқтының тұсында тұтқынға түсіп лухаста далай ламаның есігінде жүрген баласын еліме қайтара көрдем деп жалынғасын қасына 500 жүз кісі нөкер ертіп еліне аттандырып ем жақсылықты білмейтін кісәпір неме сарбаздарымның біреуін қалдырмай түгел қырып тастады онысын аз көргендей маған бағынышты үгедей батыр тайшыны өлтіріп адамдарның аяқ қолына темір кісен салып тұтқындап әкетті ұраңғайдағы маған салық төрейтін жүз түтінді қатын баласымен қара орманымен өзіне қаратып алды еділ бойынан келе жатқан керуенімді тонап қалыңдығыма аюке ханның қызына қолын салды қазақтар менен енді ешқандай жақсылық күтуші болмасын мәртөбеден мәжілісті аударып қазақтардың күнін күлтөбеге қаратқанда сол сыбан раптанның күркірі еді сыбан раптанның тұсында қазақтың арқасына аяз шындап батайын деді бір сәт ауыл арасының даудамайы ұмытылып елдің ертеңі сөз бола бастады ол тұста әуелден туып ел үстіне күн кешкен киелі тұқым төрелердің емес халықтың өзінен өрбіп халықтың өзі қамшы ұстатқан жабы тұқым қызыл тілін безеген билердің абыройы аспандап шыға келгенді сұлтандардың не марқасқаларына бір тайпаның тізгінін не тиіп не тимей жүргенде от тілді ауызды билерге бір бір ұлыстың тізгіні бұйырды қазақтың төріндегі тәукеден кейінгі әруақты адамдар да солар болып алды ұлы жүздің тізгіні де қамшысы да үйсін төле орта жүздің тізгіні де қамшысы да арғын қазыбектің кіші жүздің тізгіні де қамшысы да әлім әйтекенің қолына көшті ол тұста тайпа басы төрелердің қатарынан табылғанға билер емес орда басы билердің қатарынан табылғанға төрелер масаттанып қалушы еді ол кезде атын біреу біліп біреу білмейтін бала сұлтан әбілқайыр қазақ тізгінін ұстаған үш жорғаның біреуі қатарыма жүр деп шақырғанда өз құлағына өзі сенбей жүрегі жарылып қуанғанды жиыннан қайтқан ұлы дүрмектің алдында тұрқы есік пен төрдей жұбалған шабдар жорғаның үстінде шалқая ыңылдап екі иығына екі кісі мінгендей апайтөз алпамса кісі келе жатты ол атақты әйтеке би тұлға тұрпаты жүріс тұрысы жан жағына көз тастасы елдің қаз қабағын баққан биден көрі қасындағылардың бәрінен айдынын асырып асқақтай қарайтын батырға келіңкірейді бірақ билік дегеніңде батырлықтың бір түрі ғой шырғалаңы мен шытырманы көп қыр тұршылығынде қырық қиқылжыған қырқылжың дауларда бір бәтуаға тұрақтау барымтаға барып қайтудан әлде ғайда қиын шаруа Оғанда тілдің ебімен қоса жүректің тәуекелі керекті ал тәуекел қазақта бір кісіде жеткілікті болса осы әйтекеде жеткілікті болар жеті бар ол мынау далиған даланың төрдегі ақ сүйегі мен есіктегі қара сүйегіне бірдей қадірлі бірдей батымды еді ана жағы бұхара мен самарқан мына жағы елек пен торғай арасын алып жатқан ұлан ғайыр ұлыста оның бетіне қарсы келе алар кісі жоқты. оны көргенде көшпендісі түгілі отырқшысы жайылып төсек еліп жастық боларды мақұлы түгілі тентегі мен телісі тілін қайтармасты. оның себебі барды әйтеке кіші жүздің сүйегі болып табылатын алшыннан Алшының аға атасы әлімнен әлімнің алты баласының ең жуан тамыры төрт төртқарадан төртқараның қарашынан қараштың сейт құлынан еді төртқара түгілі әлімнің әлім түгілі алшынның алшын түгілі алаштың атын шығарғандардың бірі осы сейітқұл болатын әз тәукенің төртінші атасы жәдікұлы шығай сұлтан 990 жылы кіші жүзді билеп тұрған тұсында күллі ұлысымен жұтқа шырап, сырдарияның сағасындағы қонысын тастап нұр көшкенде ең ұлысынан қасына ертіп кеткені де осы төрт төртқара сейітқұл еді онда сейітқұлдың сегіз баласының ең атақтысы Жалаңтөз бар болғаны бесте екен нұратаға барғасын жеті жылдан кейін 12 жасар жалаңтөз бұар мен тамды маңындағы қазақ ұлыстарын билеп отырған ақназар ұлы дінмұхаммед ханның көзіне ілігеді сосын әрі ақылды әрі батыр жалаңтөстің бұхара самарқан гератта отырмаған төрі қалмайды әрі самарқанның өмірі әрі бес сардар жалаңтөз заманында көршілес елдерге ханнан бетер қадірлі болған кісі дейді оған сыйлыққа келген тарту таралғының өзі ханнан туып болған небір алтын сүйекті асыл текті төрелердің ата дәулетінен асып түскен көрінеді шектен асқан батыр шектен асқан жомартта болыпты бұар мен самарқандағы көрген кезде тәнті еткен талай көк күмбезді сол салдырыпты Жалың төстің бұзау түс дойыры мұсылман елдерінің шетіне келген талай басқыншының қақ маңдайын қасқита тіліп ел шырқын қашырған талай сұрқияның шондайын шортандай шошытқан Қазақтағының қазақ тағының қазіргі есі әз тәукенің туған әкесі салқам жәңгір қиын шатқалдан тау суындай лап қойған жоңғар тасқынына қарсы тұрар дәрмен таба алмай жаны қарқараға келгенде жер түбінен қол созған да сол жалаң төсті. ендеше хан тәукеге атасы атасына қадырын өткізген әйтеке батымды болмағанда кім батымды болмақшы әйтеке жалаң төстің әкесі бір анасы бөлек бауыры ақшаның үшінші баласы бәйбектен туғанды жалаңтөс тұсында төбесі көкке бір жетіп қалған иісі сейітқұл иісі төртқара иісі әлім иісі алшынның қазіргі маңдайға ұстағаны да осы әйтеке тұғын сонысын бұлдап жуан тамырдан өрбіген өктемдігіне басама. үш арыс сұхбаттасқан ұлы жиындарда әйтеуір оның даусы тым ірі шығушы еді былайда да ашы дауысты әйтеке жиын көргенде арқасы қозып қызыл көрген аш қырандай саңқылдай жөнелуші онысын жұрт қасындағы екі биден көрі жуан тұқымынан өрбігендігін көрсеткісі келетіндігі деп пыш пыштайтын шынында да ұлы жүздің қамшысын ұстаған төле қазақтың ең ірі арысы үйсіннің үйсіннің ең ірі тайпасы дулаттың дулаттың ең ірі руы жаныстың ең аз тақтасы қожамбердіден еді қожамбердінің ішінде де төлеге дейін ауылынан он төбет қатар шыққан байда тоқтылы қойдың дауын шешкен би тумаған тоғыз ұлды қарашоғар атанған құдайберді әулетінен тұғын құдайбердіге құдайдың беріп тұрғаны да осы аузын көмейінен серке сөз секіріп шығатын айтқыш төленің түседі. еді аларғын қазыбектің өзінің тегін мұшқаған бір мейманасы асқан немені әкем қара түн шешем қара күң өзі болған жігіттің тегін сұрап нетесің деп қалай отырғызып кеткенін білмейтін кісі иісі алашта кемдегем шығар халық не десе о десін бірақ ол үш жорғаның жұрт алдында бір бірімен кермар келгенін ешкім көрген емес бірі бастап берген әңгіме екіншісі қостай жөнелгенде тоты қыстың қауырсынындай құлпырып аяқ астынан ажарланып жүре сол үшеуінің аузының дауысындай бірлік бергенде қазақтың жұлдызы қалай қалай жарқырар еді қандай қиын түйінді де әйтеке бауыздап қазбек ұшалап төле мүшелеп берер еді. қандай қиқар даукесің де әйтеке айтқанда құлақ аспасқа қазбек айтқанда құптамасқа төле айтқанда төресі осы деп жығыла кетпеске жағдайы жоқты. ты әйтеке жарып айтады қазбек қазып айтады төле тауып айтады дегенде содан қалғанды үш шарыс қазақ оларды сөйлетіп қойып қағаған қаңтарда арқар сорпасын ішкендей босанып, тал бойы түгел еріп балбырап отырар еді ау тіпті қаралар дау қаралып шешілер түйін шешіліп біткесінде, тарағылары келмей үш бейдің аузына қарап тамсанып бағарды осы жолы да әз тәукені күллі қазаққа ортақ хан сайлап сұпы әжіні күлі қазаққа пір сайлап жеті жарғының жосығын қабылдаған ұлы жиын аяқталғасында да жиылған жұрт ертең елге барғанда айта баралық үшпей бізге не дейді соны естіп кеткіміз келеді деп тұр етпей тұрып алғанды сонда үшпейден не сұрайсыздар дегенді хан Үшпей бізге ең әуелі заман құлқынан үш ауыз сөз айтсын дескен жұрт сонда төбенің басына қамшысын ұстап төле шыққанды о әлеумет қалай осы жылқы біткен көп кісінесіп кеткен жоқ па әйел біткен көп кісімсініп кеткен жоқ па деп қайта түсіп кеткенді одан кейін төбеге қазбек көтеріліп сонау мұна артқан көкжиекке қарап тұрып жылқы біткен көп кісінесе ел шетіне бір дүбір жетейін деп жүргені болмасын әйелдер көп кісімсінсе қадірлерінің өтейін деп жүргені болмасын деп топқа қайта қосылғанды әйтеке қамшысын көкке көтеріп ел шетіне дүбір жетсе атыңның жалы панаң болар көк сауытың қатын көк найзаң балаң болар дегенді қарақұрым халық үн түнсіз бастарын шұлғығанды енді не сұрайсыңдар деген хан тәуке енді үш бізге кәрілік жастық қақында не маслихат қосады екен деп жиылған көп сұрады үй төбең болса ерттеулі тұрған атың ғой ел ішінде болса жазулы отырған хатын ғой дегенді төле Жалтылдай екен деп жастықты сөкпе бәріңнің шыққан тегің сол Қалтылдай екен деп қарттықты сөкпе ертеңгі жетер шегің сол деген қазыбек ар сатып алған атақтан тер сатып алған мал артық сақалын тосқан кәріден еңбегін тосқан бал артық деген әйтеке тағы не білгілерің келеді деген тәуке енді бізге үшпей жомартықтың жомарттықтың қандайы жаман сараңдықтың қандайы жақсы соны айтсын деп өңештеген бір шынақ құлақ қусақал жомарттықта суайттың куәге жомарттығы молданың дуаға жомарттығы жаман дейді төле жомарттықтың және бір жаман түрі еркектің жетекке көңілшектігі ұрғашының етекке көңілшектігі деді қазыбек дуаға жомарт молда малынан қағылар куәгер жомарт айт, абырой арынан қағылар жігіттің шектігі атының соры әйелдің көңілшектігі соры ең жаман жомарттық уәдеге жомарттық деді айтеке. ең жақсы сараңдық қасың сұрағанда барға сараңдық досың сұрағанда жоққа сараңдық деді төле қамшысын қолына қайта алып көрсе қызардың алдында жарыңа сараңдық айналдырған аурудың алдында жаныңа сараңдық лазым деді қазбек көп алдына қайта шығып тамыр мен тамырдың арасында боқшаға сараңдық дос пен достың арасында бопсаға сараңдық деді әйтеке екі бидің соңын ала сөйлеп жұрт бұл жолы бір біріне бас изесіп желпінісіп қалысты тағы қояр сұрақтарың бар ма деді тәуке енді үш би бізге ұл мен қыз хақында не айтар екен деді көпшілік ұл өссе ұрпақ қыз өссе өріс деді төле «Ол бала аптыққаннан өлсін қыз бала тұншыққаннан өлсін деді қазыбек дәулетіңнің қадырын ұлың өскенде білерсің абыройыңның қадірін қызың өскенде білерсің деді айтеке. енді үш жорға ерлі зайыпты екеу туралы бірдеңе айтсын деді біреу жиылған жұртты ду жарақтыдан құтқарса атың мұра жалғыздықтан құтқарса қатын мұра деді төле төсекте қызық көрмеген тамықта жоны шошымас жарқ ұшып бауыры күймеген сүйіп ерні тұшымас, деді қазбек. азынаған айғырды үйірінде көр аңқылдаған жігітті үйінде көр деді айтеке. қара құрым халық тағы да гугулий жөнелді енді де сұрақтарың барма, деген хан тәуке үш бізге енді адам құлқынан үш ауыз сөз айтсын деген жиылған жұрт сол тырп етпеген қалпы қамшысын алып төле қайта ортаға шығып биікке шықсаң көңілің ашылар жақсымен тілдессең зейінің ашылар деген Қазбек қамшысын ұстап тұрып аты жаманның арманы кетер баласы жаманның дәрмені кетер деді әйтеке жұртқа қарап ниеті жаманның иманы кетер әйелі жаманның мейманы кетер алланың сүйгені азан халықтың сүйгені қазан күлтөбеге жақын ауыл біздікі екен жиналған көп әлеумет жүріп дәм татыңдар деді бұл жолы жұрт ғуылдесі ала жөнелді сол ақ екен біреу арт жақтан сан кете қалды шабдар қасқа мінген шалғымырт еркек оу жамағат не байқадыңдар қазақтың егі жақсысын жиып батасын алып Исалаштың ұрым ырым несібесін жанарысқа қалдырып кетсін деп тұрғой бұл сығыр деп мінбеледі төле мұнау әупірім немеге бірдеңе дейін деп аузын аша беріп қазыбек кетті төке жол үлкеннен қызмет кішіден деген ғой жолымыздан қалмайық деп төбе басынан түсе берді күлтөбенің басындағы жиылған жұрт қызылқұмды желкелей қонған бөкенбай ауылына қарай шұбырды ай бойғы жиыннан қайтқандар үш күн бойы бай ауылдан бағланның етін ашығымызға малып жеп мелдектей тойып елделіне тарасқанды әйтеке әбілқайырға бірге жүр деп осы бөкенбайдың ауылынан шыға бере айтқанды майқара жусан семіз марқаның жон терісіндей бұйраланып ақ селеу ақ айран теңіз бетіндей толқынданып арттағы көкжиек өткен дәурендей көзіңе ыстық көрініп алдағы көкжиек беймәлім келешектей көмескі бұлдырап тұрған ұлан асыр жазыққа қайта шыққасын ер үстіне шалжия қонған атақты би үйреншікті көйгөйіне басты топ көрсе көзі шоқтай жайнап Аруақтанып шыға келетін әйтеке оңаша қалса осылай өз өзінен тұнжырап сала береді екен не айтып не ойлап келе жатқаны белгісіз әйтеуір күзгі даланың ызынаған желіндей салқын сас. кәрі бей ешкімге ештеңе демейді бұлдыр көкжеке тұнжырай телмірген күйі ыңылдап келеді үнемі сырттан жүретін осы бір сұрша жігітпен оңаша сұхбаты бардай қалған нөкерді жұтпай, көпке дейін екеуден екеу үнсіз жортысты әбілқайыр өз өзінен ыңылдап келе жатқан бидің ойын бөлгісі келмегендей астындағы лаңсыр арғымақты сипай шылап жым жырт келеді кенет би сөз бастады осы тайлан екеуіңіздің араңызда қандай жег жаттық бар әбілқайыр қапелімде недерін білмей қалды бірақ бойын тез жиып сазарыңқы қабағын кере түсіп сәл ойланып барып жауап қатты біз ғой би тағыда да жөнелді күздің желкем суық желіне дірдектей қалтырап тұрған түс селеулеріне түксие қарап үнсіз келе жатып дұрыс қой дұрыс деді содан олар алты шектінің қонысына жеткенше ләм мим тіл қатысқан емес Айрылсар жерде ғана биатының басын іркіп тамағын кенеді тегің сұлтан басың жас көрерің алда жігіттің есі кіретін тұсқа енді жеттің алаштың алмағайып заманы таусылмас төренің бағы қарашының қайраты құрымдыдан құрдас жиғаның жөнекен, дегенде қош айтысып жүріп кеткен әйтекенің әлгі сөзі сұлтанның сұп сұр бетіне лып еткізіп қан ойнатқан өткен жылғы мамайға атқан оғының мүлт кетпегеніне сонда барып түсінген сұлу ат мініп суыт желіскен бар топ елсіз таудың қойнауына кіре бере бейсауба дүсірді естіп елеңдей тоқтасты абалаған иттердің даусы тіптен тақау келіп қалды Солақ екен қапталдағы құж қыж қара шоқының тасасынан сау етіп қырық шақты атшыға келді бұларды көріп кері жалтаруға мұршалары болмай кесе көлденең ағызы өте шығуға ыңғайланысып еді жиынға келе жатқан бар айғыр топ жапа тармағай қол бұлғап айқайды салсын кеп бейуақ жүрген қырығатты қол бұлғағандарды танып ат басын тежеп құлықсыз аяңдап жақындай берді топ басындағы жұрт бірден ақтаныды мамай анадайдан нарттай қызарып алдырап келеді Жерен тылымы сусар бөркінің астынан дудырап шығып кетіпті екі көзі қараптан қарап қызарады да жүреді ешқашан екі езуіне ебола алып көрген емес қашан көрсең де ыржияды да тұрады өңмеңдеп шабынады да жүреді шабынып сөйлейді шабынып күледі ашуланғанда да төсін қайқайтып басын шалқайтып кімге де болса өзеурей тіл әне ат үстінде де күміспас ердің қасын сындырып жіберердей боп кіндігімен тіреп шабына шалқайып апты осы мінезінен де ал аузында сарайғыр атанып кеткен өзі сөйтіп жүріп аңғұмар қысы жазы аттан түспейді Тазмен бірге ас құйсаң тастай қатып жалап сұқтап жұтып салуға пейіл қақпан жастап төсек сап берсең құс мамақта жатқандай рахаттанады ол үшін қасына қарақұрым жігіт ертіп тау тасты сүзіп жүргеннен артық бақыт жоқ әбілқайыр нөкерінің алдында өңмеңдей басып келе жатқан дөң мұрын інісіне сыздана қарап тұр жас жігіт әуелі бір түрлі қобалжығандай еді қазір қайтадан безеріп алған Олы дүрмекке үн түнсіз жақындай түсті астындағы аты өзгерген бе қалай мынау әлгі тайланның анада мініп жүрген шұбары емес пе ол мұның тақымына қалай түсіп жүр әбілқайырдың жүрегі шымете қалды атты қасындағылар да таныды Мұнау, мәтінің баласының шұбары ғой иә Тайланның аты сонда бұл қалай болғаны шұбар аттың төгілген жалы түгел ау жөндеріңді айтыңдар мына жүрістерін қай жүріс деді астындағы көк теңбілді тебініп үлгері озған бөкенбай тайлан қайда жігіттерде үн жоқ мамай бедірейген қалпы Еш де болған жоқ тірі ана тұмсықтың ар жағында жатыр деді тістене сөйлеп ал атын неге алдыңдар алдымдағы аңымды үркеткені үшін аударып алдым Айып, қалған қалған екенсің ғой деді топ шетінде үстінде түнеріп тұрған ерелеңдеген ұзын бойлы қапсағай қарасыр кісі есет даусында кекесін бар айыпты көп алдында алмас болар ма деді бөкенбай бала сұлтанның алдына барып атын іркіп көп керек болса Өздеріңіз деп келіп қалыпсыңдар ғой дейді мамайда міз бақпайға сарысып, бірақ неге екені белгісіз астындағы атын шегіншектете берді топ ішінен әлдекім мырс қалды әбілқайыр жалт қарап еді әйтеке би мұртынан күліп тұр екен айылын жияр мамайма, ма шұбар арғымақтың тізгінін тас қып жабысып апты өлмей айырлар түрі көрінбейді ұлы дүрмек оған бір жалтақтап әбілқайырға екі жалтақтап ыңғайсызданып қапты астыңдағы атты осы қазір барып есіне қайтарғаның дұрыс қой деді әйтеке ен тіл атып ол ненің ақысы деді мамай қарашының биі әуелі анау қара табыңнан менің атшапан айыбымды алып бер мен айып тартар жерді өзім білем айып алам деп жүріп айыпты боп қап жүрме деді әйтеке тағы сел селқос мамай қызыл көзін жалт еткізіп әбілқайырға қарады әбілқайыр тым тырыс сосын бір шешімге бел буғанын білдіріп ыржиған езуін жиып алды зорлықпен келген арғымақтың ең болмаса тұяғын бір қыздырып алып қайтарайын дегендей сақтана шегініп барып шаңқ ете қалды ендеше биеке төреге қараның алдында атыңнан түстеген қазылығыңызға болайын төрелікті мен ханнан сұрармын қайдағы бір қаңғыма керейтті төбеге шығарғанда сірә атына қамшы баса беріп өңі әппақ шүберектей боп кетті онысызда қарасыр есет қанын ішіне тартып қалш қалш етеді бөкенбайдың шаратабақ беті қағынған талақтай қабартып алыпты Апырай, мұна мына күшік не дейді деп қорамсаққа қолын енді соза беріп еді ат жалына еңкейе сұлап шауып бара жатқан бала сұлтан ұлы дүрмектен шығар шықпаста аттан ұшып түсті жұрт абыршып бір біріне қарады манадан бері үнсіз тұрған әбілқайыр шаба жөнелді жер қауып жатқанын ісіне қарамай шұбар бақтың тізгінін қағып алып кесе көлденең жатқан құж құж тұмсықтың ар жағына сіңіп жоғалды мамайдың нөкері аттарынан түсіп төрелеріне жүгірді бала сұлтанның қамшыстаған қолының шынашағы жұлынып кетіпті таяудан атылып тосын тиген жебенің екпіні жанап өткенмен ер үстінен жұлып ап домалатып кетсе керек әлгінде ғана ұйқы тұйқы болып үрпеісе қалған көп дүрмек шаруаның арты қайырлы болғасын аттарын тебініп үлгері тартқанды қаумалаған қырық жігіттің арасында қалш қалыш етіп не істерін білмей мамай қала бергенді сол жолы зауза айында күлтөбеде өткен жиында қазақ қауымын қанына қарайтып жүрген тағы бір күбірткелінің аузы алынып еді ол кезге дейін тама табын кердері керейт жағалбайлы тілеу рамадан керей уақ тарақты рулары үш жүздің үшеуіне де жатпай шөре шөре хал кешіп келгенді мал жарықтық шөп көп өскен жерге емес көз көп түскен жерге бітетін секілді ызғындай іргелі рулардың арасында ықтап өткен әлгі ауылдар бас аяғы аз уақыттың ішінде мал басып жұрт жаңартып көше алмайтындай күйге жетті қызылқұмның бұта бұтасының арасына кенедей толып кеткен тама табын кердері керейт жағалбайлы рамадан тілеудің малын найзасы ұзын әлім мен байұлы талады сарысу бойын шаңдатқан керей уақ тарақты жылқысы азулары алтықарыс арғын қыпшақ қоңырат найманның тақымында кетті қазақтың үш жүзі жылына екі мәрте бас қосатын алаш алқасында әлгі айтылған өгей рулардың жылап сықтамай көкірегі қайқы басы шалқақ аталы рулардың беттерінде иманы бар игі жақсыларының шиедей боп қызармай қайтқан кезі болған емес ел ұстаған кәрі билер көптен бері соны ойлап күбірлесуші еді кәрі билердің арғы көмелерін айтпай ұғып қойған жас нояндар құрықтарынан шығып кеткелі тұрған кешегі майбөксе жылы жұмсақ ауылдарға қап бәлем сендерді ме деп тістерін қарш қарш қайраулы жігіттерін сойылға жығып жүйріктерін мініп кетуді әдетке айналдырып алды табын мен таманың үйір үйір жылқысына көздерін көптен сұқтап жүрген алты шектінің ығай мен сығай сүлейлерінің арасында жүретін мамайдың әлгі қарс шабық қабағының арғы жағындағы томырық мұз салқындақтың сыры да сол еді кәрі билер жас перілердің кіжінгенін қайтсін иса алаштың беліне бес қару астына алар естиярларының алдында қолдарына құран ұстап қан құйысып ант берісті үш төбе билерінің оңаша маслихатынан кейін ортаға төле шықты бірі керей уақ тарақтыны талап біреуі табын тама жағалбайлыларды талап айыпкер атанып тұрған екі арыстың әйтеке қамшыларын көлденең ұстап бас иіп тұруға мәжбүр болды бір кезде қазақ десе араланатын жұрт едік деп бастады төле енді міне қазақ десе мақтанатын күнге де жетіп отырмыз сөйткен қазақтың не төбе шашы дудырап жерден шыққан ештеңесі жоқ не екі аяғы салбырап көктен түскен ештеңесі жоқ арғы жағы алтайдың тарғыл тауынан өрбіген алты алаш бүгінде алпыс екі баулы алаш оның дәмайдап бармаған жері баспаған тауы көшпеген дәурені қалды ма алтайдан етілге көстіліп жатқан көшпенді даланың бүгін мына пұшпағына бақ бітсе кеше ана пұшпағы дәуірлеген ертең тағы бір пұшпағының жұлдызы жанып шыға келуі ғажап емес оған қарап өткінші бақ басына қонған бір өлкенің өзге өлкелерге шекелеп шекірейіп шыға келер реті жоқ қазір біреуміз ұлы біреуміз орта біреуміз кіші атандық екен деп біреуміз ылғи төрде отырамыз мызылғы есікте отырамыз деп ойлап қалмайық арғы түбі төбейдің төрт баласы қоғам құйылдар мекірейіл майқыдан тараған мына абақ тарақ қаңлы қатаған әулеті бүгін біз ұлы жыз атаныппыз бірақ оған бөркіміз дағарадай болай бермесін біздің де құдайдың аузынан пайғамбардың белінен түспегеніміз белгілі күні кеше ғана шағатай балаларының қол астында саудагердің базарына диқанның егісіне жақында алмай аттың жалы түйенің қомы күн кешкен көшпендіміз басқалардан артық шыққан атағымыз да артық сіңген еңбегіміз де жоқ шағатай балаларынан дәурен кетіп ордамыз он саңға ыдырап тозып біткенде бұрын бір ханға бағынып бір таққа табынған өзге қоңсыларымыздың ешқайсысына бұрылмай сонау сарарқадан ауып кеп іргемізден орын алған сөйлесек тіліміз бір ұстансақ дәбіміз бір өзіміз секілді көшпенді ағайындарымызға келіп қосылғанбыз сонда жәнібек пен керей әулетінің қол астындағы жұрт баяғыда шайбан тұқымынан құқай көріп қоны саударып келгенімізде оң жағынан отау тігіп берген ағамыз едіңдер деп үлкен шаңырақ тандырды. уа арғын найман қоңырат қыпшақ сендердің де ортадан ойып орын алдық деп одыраңдай берер жөндерің жоқ сендердің де шыққан тектерің мен кешкен кептерің әркімге ағаян. алтын орда қақ жарылып жошы ұқыбы өзара ұстасып кеткенде шайбан балаларын басындырмаймыз деп ат құйрығын үзісіп кеткен орыс хан торпақтарына еріп шу мен таласқа құлағансыңдар сонда жетісудағы есен бұғы шу бойы мен қозы басынан қоныс бөліп беріп қоңсы қылған бұл жалғанда кімнің басына іс түспей кімнің басынан бақ көшпей жүр алшаңдаған алшыным саған да айтарым осы сен де мұртыңды ысқыртып іргеңе жақындаған көп момынға қоқаңдай берме олар момын болса бүгін момын болып отыр кеше момын болған жоқ ертең момын болмайды баяғыда арғын мен найманның басына түскен күн бүгін кеп тамамен мен табынның жағалбайлы мен тілеудің басына түсіп отырған күн бір кезде сенің де басыңда болған едіге тұқымы бір бірімен қырқысып ноғайлының басынан бақ тайып балалары қазанды алған қаранаванмен ауыз жаласып қази бастаған азауыл қаптауына асып жүсіп белушілерінің туысқаны ысмайылдан ажал тауып артындағы екі баласы ормандағы орыстың қанжығасына өңгеріліп кетіп айдалада аңырап бассыз қалғандарыңда сыр бойынан барған ақназарға бұйдаларыңды жетектетіп жібермеп пе содан бері бұрын шағатай балалары билеп төстеп қалған үйсін қаңлы албан сыбан елімізді жерімізді тастап ауып келген жаңа қонысымыздың түп иелері ғой деп ұлы жүз атанып оларға сарарқадан орыс балаларына еріп ауып кеп қоңсы болып қазақ деген жаңа қауымының негізін құраған арғын найман қыпшақ қоңырат орта жүз атанып ол қосынға келіп біріккен бұрын едіге балалары билеп қалған әлім байұлы екі алшын кіші жүз атанып оты бірге жанып түтіні бірге шалқыған бір жұрт болып едік қой қаратауға темір қазықтай байланып ірге ажыратпай бірге көшіп бірге жайлап жатыр қой енді міне сол дәурендерді де ұмытып қасымызға кейінірек көп жуыған өз қандастарымызды өзіміз танымай мінезсіз жылқыдай тісімізді ала жүгіріп өз шырқымызды өзіміз қашыратын қырсық шығардық айналайын орта жүз баяғыда өзің тастап кеткен есіл ертіс тобылда керей уақ тарақтымен бірге жайлап бірге көшпеп пе күні бүгінге дейін аузыңнан түспей тастанғып жырлап келе жатқан еркөкше ер қосай, уақ емей кім айналайын кіші жүз баяғыда ақназарға ілесіп ата қонысыңнан ауа көшкенде жайықпен пен жемді ойыл мен қиылды тама табын кердері керейіт жағалбайлы тілеу рамаданға қалдырмай кімге қалдырып ең қызыл шекен жырауларыңның жиын тойда күні бүгінге дейін қызыл домбыраларын алдарына өңгеріп ап таңды таңға ұрып қақсап келе жатқан қырымның қырық батырындағы жетеуі жеті дастан қарадөң балалары мен нәрекұлы шора батырың бүгін міне өздерің тізе батырып күн бермей отырған таманың батырлары емес пе еді өз ағайындарыңды өздерің танымай сендерге не көрінген ел боламыз десек бұдан былай өкше көтерісіп төбе өлшесіп білек салыстырмайық кім бұрын кеп дәм татса пейіштің төрінен сол шығатын сыр мен шудың лай суы кәусардың бұлағы емес дәм кеше жайықтан бұйырса бүгін сырдан бұйырып отыр ертең бәлкім ертістен бұйырар айдағаны жылқы төсенгені тоқым көшпенді жұрттың ордасы қай суға орнамай қай сайда құламай жатыр орда іргемізге тігілді екен деп берсек өзіміздей ағайынды ел қылмаймыз жер қыламыз бүгін ағайынның кеудесін біз жықсақ ертең біздің кеудемізді ол жығады өз кеудемізді шұқитын күшіген өзіміз болмайық бүтін көйлекпен булы қазанның желіне мастанып өз жағамызды өзіміз жыртпалық бүгінгі бақ пен бүгінгі нәпақаның қашанғы созылатынын кім біліп жатыр ағайын ертеңде керек болар қазақ болып қалам десең ең алдымен аталастың емес ағайынның қабағына қарасын Есі алаштың жақсысы соны ескеріп ақылын қосып мынадай кесік айтады бүгіннен бастап екі жүйе алшын үш жүйе қадырқожа мен қадырқожадан тараған алты ата әлім төрт ата шөмен он екі ата байылына, тама табын кердері керейіт рамадан тілеу жағалбайлы жеті ру ноқта аға боп қосылады алты арғын үш найман бес таңбалы қыпшақ сегіз қоңырат төрт қазық орта жүз бүгіннен бастап сен жетеусің уақ керей тарақты бүгіннен бастап сенің ноқта ағаң ноқта інің емес ноқта ағаң босағаң емес төрің солардікі сирағың емес басың солардыкі. қазақтың бұрынғы руларының момыны жәбір көрсе жәбірлеуші бір жесе ру уақ керей тарақтының момынын жәбірлеген екі дүре жейді өзіндейді кемсінгені үшін бір дүре ел бірлігіне қол көтергені үшін екі дүре ел болам десең соған көнесің ағайынның ақылы барының айтқаны сол пайғамбарымның киелі кітабының меңзегені сол осыған ата ғұрпымен құран ұстап ант береміз жер қайысқан ұлы жиын бұл кесікті жамырай қостады кеше ғана жеті уақ керей тарақтының көк ала жылқысын сайдан сайға қуалап жүрген көп найза енді оларды көлденең көзден өздері қорғайтын болмақшы елсіз таудың арасындағы әлгі бір келіссіз оқиға тап сол жиынға кетіп бара жатқан кіші тобына кезіккенді. ертеңгі талқыда талай керауызға сағыз болғалы тұрған кесірдің орайын жұрт арасында сұр молды атанған сөйлемейтін күлмейтін сыз қабақ әбілқайыр өзі келтірді жұрт алдында немере інісін төре басымен топырақ қаптырып кеткенін елелеме елемей қалушы ма еді ұлы жиынға шар тараптан жиылған қара аузындағы әңгіме тек сол болды аузы бір қызып алған жұрттың талайдың басын шалатын әдеті ғой сол жолы талай сұлтанның атағына тілдейді. олар шетінен бұлғақпас мына сұрша балада емес түйсіксіз десті жұрт осыдан бірер жыл бұрынғы жоңғармен қақтығыстағы әбілқайырға байланысты және бір оқиға ел жадына қайта оралды кезінде кемді күн сөз болып кейін атымен ұмытылған сол бір жай ауызға қайта ілігіп бұрынғыдан гөрі де аруақтырақ ажарлырақ айтылды ол сонау талас бойында болып еді маңдайларына біткен жердің ең шырайлысын жамбасына басып жатып алған жоңғарларға қазақтардың қаны көптен қайнап жүретін хан әскер шығарып ұрыс ашпаса да шет ұлыстағы аусар жігіттер оқтын оқтын бас біріктіріп барып ойраттардың шеткері отырған ауылдарын бөрі тегендей бөрліктіріп кетіп жүруші еді ондайда жауға кеткен жерді кері қайтарып ала алмаса да ата дұшпанның ажалдыларының басын қырқып аялыларын құл тізіп алдарына асап айдап ажарлыларын күн қылып ат көтіне мінгестіріп қайтқандарының өзін бір мәртебе көріп қалғып бара жатқан кек қайта оянып ұйып жатқан самарқау қан қайта тулап шыға келер еді сондай бір жорыққа әбілқайырдың да еріп барып қайтқаны барды ол кезде әлі жау түсіре қоймаған жас өспірім бозбала тұғын Ле бойындағы жоңғарлардың біраздан бері іргесінен тықыр шықпай бейқам отырған шағы еді қапыда ұрылған қазақтарға қапелімде еш қайран алмады таңғы ұйқыда тап берген жортушылар сәске болмай алдын малға артын құл құтанға толтырып кері қайтып келе жатқанда да олардың жолын ешкім кескестемеді тек таластың өткел берер бір тұсына енді жақындап келе бергенде қапталдағы қолаттан сау етіп жоңғардың шағын қолы шыға келгені қараларына қарап оп оңай жайратып тастаймыз ғой деп еді жоңғарлар қаша соғысып күш бере қоймады оларды тастай салып басқа өткел іздеп кетуге жерде. Уақыттатар. уақыт та жоңғардың жол торушы тобындағылар шетінен мерген бе көкіректері аяқ қаптай боп келе жатқан қазақ қолындағы талай боздақ баудай жайрап қалды Ол жаға бөгіп артынып тартынып келе жатқан ауыр қол бұрынғы қарқынынан айырылып, шау тартып қалса керек Тәсіл қой шағын топ біресе ол жақтарынан біресе бұл жақтарынан дүрсе қоя беріп қатарларын көрер көзге серетіп барады қашқақтай соғысқан шағын қолмен ит әуре жүргендерінде арт жақтарынан көкжиекті тұтастыра көмген қою шаң көрінді қуғыншы ауыр қолдың жақындап қалғаны белгілі болды оны қаша соғысып жүрген дұшпандар байқаса керек жып беріп өзен бойына шегінді енді екі жақта жанталаса соғысты жоңғарлардың да қатары селдірейін деді. олар шегіне шегіне өткелдің арғы жағындағы анадайдан аузы үңірейіп тұрған ұры кеуекке барып бас соғалады үңгірдің аузына қолына қора мылтық ұстаған бір еңгезердей қара мерген отырып алды оққа қарсы шапқан талай сабаз бостан босқа жайрап қалды ауыр қол алдын су бір бөгеп оқ екі бөгеп ошарылып тұрып қалды арттағы шаң қоюлана түсті сол екі ортада суға тұмсықтарын тіреп дағдарып тұрған қазақтар жағынан бір сылаң күрең атты шықты да өткелге қарай беттеді сүліктей сұлу күрең сауырында күлің күлің күн нұры ойнап билей басады үстіндегі қанжардай қатқан сұп сұр бозбала жігіт қаннен қаперсіз қолына тіпті садағын да астындағы сұлуаттың сулу сұлу жүрісінен басқада шаруасы жоқтай жайбарақат өз өзінен мәз мейрам боп келе жатқандай таң атқалы оқ жаудырып тұрған қорам мылтықтың да үні өшкен еңгезердей мерген өзі жорға өзі сұлу сүліккіреңге қарап ауза ашылып қатқанда қалған шіркін мынадай жылқыны тақымына басқан жігітте де арман бар ма деп тұрғандай сұлу аттың ағын судың өзі жақ жиекке өткенін атқан оғының мынандай қаса сұлу сәйгілікті емес үстіндегі мейманасы асқан жағасы жайлау жай бірақат жолаушыны ғана жазымдайтындай жерге жеткенін үнсіз тосып баққан жаны қас жігіт емес жұлындай боп жараған керден күреңнің үстінде шалқая түсіп қаннен қаперсіз отыр әне судан өтті судың арғы бетіндегілер апырай енді не болар екен дегендей аңтарылып қалыпты енді ештеңе де болмайды тек мынау керден күрең жақындай түссін үстіндегі елде жоқ сәйгүлік мініп айдарынан желесіп ақылынан қаралай айырылып келе жатқан маңқа қазаққа жалғыз түйір оқ жалынсын оны күміс ердің үстінен күрс жерге құлатып топырақ асатып тастауға бұл әлі ақ үлгереді жақындап та қалды әлі де жақындай түссін мына Қүлін жон күрең арғы беттегі бір әумесердің қаңғырма оғына бұйырып кетпейтіндей жерге келсін әй мына маңқы қазақ қайтеді дей? шалқайғанды қойып өңмеңдеп еңкейіп алған ба қайткен күреңнің де аяқ басысы жеделдетіпті жә жетер ақкес қазақ өз обалың өзіңе қап мына адыра қаларға не болды оталмағаны несі ау мына сумұрын қазақтың киесі боп жүрмегей қап сол екі ортада күрең мінген қазақтың тақау кеп лақтырған селебесі қақ жүректен қадала кеткені еңгезердей мерген құлдилай домалап барып сонау етектегі ақ ұлпа топырақты бір бұрқ еткізді жайбарақат келе жатқан жолаушыны қазір ақ жер қаптырам деп тұрған астамшыл мерген өзен бойының сыз топырағын өзі қапты күрең жануар жақпар жартастың бауырындағы қара үңірейген аузына бір ақ сыртқа жүгіре шыққан жоңғарлар қақ төбелерінен тұрып ап оқ атқан күрең атты сұрмергеннің себелей жауған қу жебесіне жем болды сонда қазақтар жұмған аузын ашпай тым тырыс жүретін осы бір бала жігіттің мынандай жүрек жұтқан ерлігіне жағаларын ұстағанды енді болмағанда тасырлатып тас сабаған әупірім таластың аңғарында түгел жайрап қала жаздаған қалың қол ел шетіне аман есен жетіп алғасын бөкенбай мен есет әбілқайырды ортаға алып апырай көрер көзге ажалдың аузына қалай бардың деп сұрағанды әбілқайыр күліңкіреңдей жануарға қылжалаулы жоңғар мен қазақтың қызықпай қалуы мүмкін емес қой қарсы ой ойқастай басып келе жатқан сәйгүлікке аузының суы құрып тұрған сұқты көз мергеннің мылтығы суынғанша алдарқата тұрайын суынғасын қоран мылтықтың пілтесі қапелімде қайтадан отала қоймайтыны белгілі ол екі ортада мен де бір амалын табармын деп ойладым деген қалың қол мынаны естіп бастарын шайқасқан нағыз жүрек жұтқан екенсің деген бөкенбай сабазың қалың ел түгел таңғалып жатқанда кірпігін де жоқ сазарып тұрып алды сұмдығына найза байламас қу болмаса деген есет әруағыңнан айналайын қазақтан да қалдаман туған екен ғой дескен былайғы тобыр содан қайырдың көзсіз батырлығы мен құралайды көзден атқан мергендігі ел арасына жайылып жүре бергенді енді міне сол дақпыртқа ел арасы екі айырылып кете жаздап тұрған тұста өз бауырына өзі қол көтеріп алауыз жұрттың аузына құм қиған ақылдылығы жайындағы жаңа лақап қосылды бұрын топ жарған үш бидің аузы мен алтын тақтағы әз тәукенің басындағы алтын тәшке қарап құлақтарын кесіп алсаңда білмей аңтарылып қалатын күлтөбедегі жиын бұл жолы осы бір қаршадай бола тұрып ішінде не жатқанын білдірмейтін жап жас сұлтанның сұп суық жүзіне де алақ жылақ қарап сұқтанумен болғанды әбілқайыр ол қылығына онша мән бере қоймаған сыңайтанытты күлтөбедегі жиыннан қайтып келе жатып табын бөгенбай қасына келіп апырай нағашай, қате кетіп жазым етіп алармын деп сескенбедің бе дегенде қызылқұмның аузы мұрнын жылқыға толтырған бай болғанмен қайдағы бір бозбас балаға бола жеті мың жылқы құн төлетіп табындарды қаралай қара отырғызғым келмеді ғой деп қалжыңға жеңдіргенді бөкенбай ана жолы мамайға ыза болып қорамсағына шап бергені қате болғанына сонда барып назар аударғанды шынында да ашу үстінде төреті қомының төлін зақымдап алар болса қазаққа тағы да бір таусылмас далаба табылатын еді ғой Аброй болғанда қасында әбілқайыр келе жатар ма соны ойлаған бөкенбай әбілқайырға әрі таңырқай әрі сүйсіне көз тастады сұлтан онысын аңғарса да, аңғармаған бола салды бірақ үш жүздің тізгінін ұстаған үш жорға оның осы бір қылығын ескерусіз қалдырмапты тәуке бастаған ел ұстарлар қазақ руларының арасындағы ірмек тірмекті түгел жазып күзді күнгі қатықтай үйтқылы елге айналдырамыз деп қанша тырбынса да енді енді қордалана бастаған үш алаштың қарабасын жоңғардың сығанақ найзасы біресе ол пұшпағынан біресе бұл пұшпағынан түрткілеп тыныш мұндай жағдайда ел тізгінінің аузы дуалы кәріден көрі қолы қарулы жасқа лайық екені мықтап сезілетін еді бір кезде жеті жарғыны жасақтаған жеті жорға әстәукемен әрі кеңесіп бері кеңесіп үш жорданың жебелі жасағын көздерінің тұрысынде жетелі деген жас нояндарға табыстауды мақыл деп тапты сонда бұрын айтекенің қолындағы кіші жүз тізгіні бір ауыздан әбіл қайырға берді ол енді күні кешеге дейін бірінің қолы бірінің жағасында келген алшын мен жеті басын біріктіріп бір тұтамда ұстауға тиісті болды арғынның бірер руы мен алты шектіге қайып бас болды арғын мен қыпшақтың қалың жынысына сәмекемен болат найманды тұрсынханнан тараған барақ пен күшік бөліп биледі ұлы жүздің ұлы шеруі иман хан рүстем хандар мен әбілқайырдың әкесі абдолла сұлтанның қолдарында қалды Әр қайсысы бір бір ұлыстың тізгінін ұстаған өңшең жас нояндарға аға хам болып тәуке сайланды бұрын оқта текте ғана бой көрсетіп жүретін саяқ сұлтанға енді ел алдына күнде шығатын күн туды айда жылда ауызға әлігерде бір істеп жайыңа жүру бір бөлек күні түні дүйім жұрттың көзінде жүрудің жөні бір екен бұрын айдаладан тақпыртыңды естіп қаралай мәз болатын тілекші халық енді әр іс әр сөзіңді көз жазбай бақылап отыратын сыншыға айналады екен көңілдерінен шығалсаң жақсы ал шығалмасаң тез тойынып тез аритын жылқы мінезді жұртыңның сәл нәрседен көңілдеріне дік алып тұмсықтарын шүйіріп шегіншектеп шыға келуі ғажап емес ондайда ұқылым заманнан тақ мінген әулетің болса бір сәрі ал өлдім талдым деп билікке қолың енді жетіп отырған шет қақпай тұқымның төлі болсаң жаманның аузы асқа тесе, мұрыны қанайдының кебін киесің әбілқайыр жас кезінен намысшыл еді біреу міреу қолымнан қағып тастайма деп сұқақтап ортаға ұмтылмайтын шапағатын тигізер ме деп болған толғандардың да қас қабағын қарағыштай бермейтін жайбарақат жырақ жүргенді ұнататын әкесі абдолладан бастап өзге өсеке балаларының жәдік тұқымының қайқы төстерін көрсе құрағышып, ішіп құратын төмен көкірек монтақылықтарына қаралай жыны келетін былайғы ағанділері сияқты қолында билік бар болсын жоқ болсын әйтеуір тегім төреді ғой деп жалпақ көптің алдында кеуде қағып кісімсінуді де ит жек көретін жиын мен той іздеп бұтқа толмай өзімен өзі оңаша жүретіні аңға шыққанда да нөкер мен ит құс ертпейтіні сондықтанды одан бірақ опық жеген жері жоқ керек кезінде жұрт көзіне ызы қиқы қым қуыт дүрбелеңдетіп бағатын өзге туыстары емес төре басымен бетегеден биек жусаннан аласа боп тым тырыс жүретін әбілқайыр әуелі жұрт тымсырайған осының өзі қандай неме деп назар аударды артынан қойдан қоңыр боп жүріп қарай көр өзің деп түймедейін түйедей тамсанып бақты енді сол сүйсінген жұрттың көңілін суытып алмау ел тізгініне жаңа қолы жеткен жас сұлтанның тұрса ойынан жатса түсінен шықпайтын болды тыміскі көңілі баяғыдағы мәті айтқан бір ауыз сөзбен, бен әйтеке айтқан бір ауыз сөзден шыр қайналып шыға алмай қойды тегіне теңдік тимеген адам ебімен ғана ел қатарына қосыла алады ел билеген ұлықтың ебі жұрт алдындағы қылығы әбілқайыр үшін ел өзі сияқты сұлтандар емес қалың қарашы өзінен гөрі жөргегі жібек түбегі күміс алтын бесіктерден өрбіген өрелі тұқым бұл қанша етпектегенмен, бәрі бір көкірегінен қос аяқтап теуіп жолата қоймас одан қайта айдаса малы атса оғы мол қалың қарашаның қас аңдығаны жөн төре басымен илігіп тұрған сұлтанды сыртқа итеретін қарашы сірә табылмайды ал қазіргідей алмағайып заманда қарашының қайратына сүйенбесең діттеген жеріңнен шығалар, шығалмасың екталай. екіталай әйтпесе тақта туып тақта кіндігі кесілген жәдік тұқымын ең жуан тамырынан өрбіген тәукенің өзі қарадан шыққан қара таяқтардың алдында осынша құрақ ұшпаған болар еді құрақ ұшпайда ғайтсын мал да соларда жанда соларда ал қалың қарашының арасындағы үркерде ғана қиғаш қабақ қисық көз шүлдіреген төре тұқымда баяғыда әйгілі шыңғысханның белінен тараптымыз. мыс дақпырттан басқа не қалды қарашыға елде өзінікі жерде өзінікі төрені мінгізіп төбеге шығаратын ақ өре киіз өзінікі оны көкке көтеретін жерге түсіретін самсаған сансыз білекте өзінікі ендеше астындағы алтын тақтың сирағын кім көтеріп тұрғанына байқас болмасаң күн астында күлім қағып тұрған алтын тәжіңнің күл арасынан бірақ шығуы ғажап емес әз тәукенің отыз жыл бойына жұрт төбесінде қаққан қазықтай қадалып отырып алғанының негізгі сыры осыны қапысыз ұға алғанында оның қарашыға жүзі ғана жылы емес қолы да жомартты қарашыдан еті пысық біреу шықса алдымен соның көзіне түсетін бір жігіттің маңдайынан сипаймын деп бүкіл бір тайпа елдің аузын алатынын хан жақсы білетін әйтпесе алақандай төре тұқымын ғана жарылқағанына мәз болса әлде қашан ол өзімсің өзімсің деп өңменін үзген өз қандастарының бір содырының қандып шағынан жайрап қалған болар еді қазір қарашыға арқасын мықтап тіреп алған әз тәукеге арқар ұрандыларының оңаша отырып кіжінетіндері көп те ел алдына шығып сез көрсете алатындары жоқ өйткені ол десе жапырыла құлайтын жалпақ қарашының қалың көк найзасынан қорқады тәукенің сөзін пәтуалы қылып тұрғанда, атағын айбынды қылып тұрғанда қарашының ықыласы тәуке қарашыдан ықылас бұйыратын сәл жерді қағыс жібермейді